Дәл бүгін Түрген тау шатқалындағы лагерге де 60 бала жазғы демалыстарын өткізуге келді. Жас өспірімдерге мұнда барлық жағдай жасалған. Алматы облысы Еңбекші Қазақ ауданында фермерлер мен жұмысшылардың балалары 21 күн бойы лагерде тегін демалады. Бөбектердің демалысына жергілікті қайырымдылық ұйымы қолдау көрсетіп отыр. Еңбекші Қазақ ауданының әр ауылынан жиналған жеткіншектер мұнда жазғы демалысын өткізуге келді. Аспанмен астасқан таулар, таза ауа, әсем табиғат тынығуға келген жасөспірімдердің көңіліне дем береді. 13 жасар Мадина мұнда алғаш рет келіп отыр. Бұған дейін оның жазғы демалысы анасының жанында егіс алқабында өтті. Ойын баласы болмаса да құрбыларымен лагерге барғысы келген. Енді ол бүгіннен бастап осында уақытын көңілді өткізіп, жаңа достарымен табысатын болады. Негізінен өзім биыл бірінші рет келіп тұрмын, бірақ бұл лагер өзіме қызық болады деп ойлаймын, жақсы демалам деп ойлаймын. Және бұл жерде көптеген психологиялық, логикалық және спорттық ойындар өте көп. Біздің ол сабағымызға да әсер етеді, өзіміздің психикамызға да әсер етеді. Сондықтан бұл лагерге келгеніме мен өте қуаныштымын. Біз бөлмейміз осы фермердің баласы, фермердің жұмысшысының баласы жоқ. Әрбір қожалықта қандай бала бар, олар барлық осы қамтылады. Енді бүгінше мысалы 60-қа жуық бала осында келіп отыр. Енді ол неге аз деп айтсақ, мысалы 2010 жылы 500 балаға дейін болған. Енді қазіргі кезде балалар аздап өсіп жатыр енді. Жастар ауылдан қалаға кетіп жатыр. Бірақ осы ауылдық қожалықтарда, фермерлік қожалықтарда қанша бала бар, соның барлығын толыққанды қамтып осы жерге жібереміз. Мұнда балаларға 21 күн бойы түрлі ойындар ұйымдастырылып, арнайы тренингтер жүргізіледі. Одан бөлек бүлдіршіндер спортпен айналысып, табиғат аясына серуенге шығады. Дені сау ұрпақ ұлт болашағы екенін ескерсек, салауатты өмір салтын қалыптастыруға әр азамат септігін тигізе алады. Нұрлан Наурызалиев, Талғат Бекпенбетов, ұлттық арна.